Мен Құнанбай Байженұлы өзін Жалын журналының орынбасары редакторы. Әрі қазақтың лақыны Мұхтар Шаханның көмекшісі санайтын Құдияр Біләлдің Шай үстіндегі әңгіме деген мақаласын оқып шықтым. Құдияр мырза, сіз Серікжан Біләлұлын бұрын танымайсыз. Тек өздеріне сіздердіңіз данияданы опыз деп барғанда ғана танығаныңызды. Сізге Серікжан Біләлұлын белгілі кино режиссері Еркін Рақыш таныстырған айттым. Саған Атажұрт еріктілерінің басшысы Серікжан Біләлұлының сіздердің бос тұрған бөлмелерді жалғалатындығын, оған айына 250 мың теңге төлейтін, әрі бір жылға алдын ала төлеп тастайтынын айтты дейсің. Мен қарсы болмадым. Біздің қаржыға жауапты Сәуліге жібердім. Сөйтіп Сәуілі бос тұрған бөлмелерді Атажұрт еріктілеріне жалға беруден бас тартты дейсің. Мен ыңғайлы уақытты күтіп, Мұқанға Атажұртқа бос бөлмелердің әрендаға берейік дедім. Жақында сайлау болады. Мәселені Атажұрттықтарменен бірлесіп, көтереміз дедік деп айттың. Мұқаң бетіме сынай қарап тұрды да, сен көп нәрсені білмейсің, сондықтан бұл тірлікке араласпа деді. Мен Мұқаңа тағы да өзіленіп көріп едім. Мұқаң, бұл жер сен ойлағаннан анағұрлым күрделі. Сен оларды пайдаланам деп Дәмеленбе ақ қой. Мен білген соң айтып тұрмын деді дейсің. Өзің ұзақ жылғы тәжірибем бар. Мұқаңның сырын 15 саусақтай білем дейсің. Сөйте тұра, Серікжан мен Қыдырәлінің бір жылдан бері Мұқаңның артында соңында жүргенін білмедім. Білмейді екен, тіпті бірнеше рет кезіккенін де білмейтін болып шықтым дейсің. Ол олма, Серікжанның біздің сатылып кеткен ғимаратты 46 миллионға қайта сатып, әпермек болғанда кейін естідім деп жалтарасың. Серікжанның мұншалықты мырзалыққа барып жүргенін біреулер Мұқаңа әдемілеп тұрып түсіндірген ұқсайды дейсің. Ол біреулерді кейін өзімде көрдім. Ол біреулер Мұқаң менен оңаша әңгім үстінде отырғанда деп қоясың. Содан бір күні әлгі біреулер бізбен бірге шайланды. Шай үстінде әлгі біреулер Серікжанның аудио жазбасын Мұқаңа тыңдатты. Ол аудио жазбада Серікжан Біләш дей келіп, аудио жазбаның үтір нүктесіне дейін жаза келіп, аудио жазбаларда айтылған мына бір сөзді Мұқаң сізге сөзге тиек етті. Сонда ол маған да күрсектірмекші ме деп айтты. Мен Мұқаңа қалжыңдап, сізден озат күрсі шығады дедім деп миығыңнан күліп қоясың. Сөйтіп, Мұқаң әлгі біреулерге жарайды. Мәлімденің мәтінін дайындаңдар деді. Де маған қарап, сен мыналарға көмектес. Мәлімдемеге қол қоятын адамдарды даярла деді де қолындағы кәсесін шай құйып отырған қызметкерге қарай әуелете лақтырып жіберді дейсің. Бұл жерде Мұқаң Серікжан Біләлұлының аудио жазбасына қатты ашуланды демекшісің. Сөйтіп сен мәлімдемені дайындап қол қоятын адамдарға дейін бәрін бітіріп,
Мұқаңның алдына алып келгесің. Айтпақшы, әлгі біреулер Мұқаңа біз көрінбей ақ қояйық деген. Соң бар шаруа маған қалды дедің. Құдияр Білал Мырза, сен Мұқаңның тапсырмасы бойынша үндеу мәтінін жазып, қол қоядау деген адамдарды қадейін талдап алып келіп, Мұқаңның алдына қойғаныңды айттың. Мұқаң дізімінен Қабдеш Жұмаділ бастаған бірнеше адамды алып тастады. Әрі Мұқаң, бізге мұндай топылы жалағыштар керек емес деді депсің. Сөйтіп пошт арқылы біраз адамдарға жібергенсің. Оның ішінде Дат газетінің бас редакторы Ермұрат Бапи да бар. Өкінішке орай Ермұрат Бапи қол қоймаған. Сіз даярлаған үндеуді газетінде жариялап жіберген. Құрметті Құдияр Білал Мырза, сіз не үшін? Серікжан Біләлшұлы, біздің сатылып кеткен ғимаратты бізге қайта сатып алып бермекші болды. Оны біреулерден естідім деп айтып отырсың. Қолында ондай көп ақшасы бар Серікжан Біләлшұлы, сіздің ғимараттан өзіне жалға офиста сұрап несі бар? Өтірік айтқан кезде неге қисынын таппайсыз? Және сіз Мұқаңның талай жылдан берге адал көмекшісі бола тұра Мұқаңның әлгі біреулерменен бұрыннан кезігіп жүргенін білмейтін болып отырсың. Мұқтар Шаханов қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдызы. Қазақта баламасы жоқ, тіпті жер шарыда баламасы сирек ақын адам. Ол кісі өмір бойы әділетсіздікке қарсы күресуменен ел жүрегінен орын алған. Ұлы тұлға, ол қаралыққа барады дегенге тірі жан сенбейді. Сіз осы мақалаңыз арқылы Мұқаңның ұлы ақын Мұқтар Шахановты қаралап отырғаныңызды білесіз бе? Сіз айтып отырған Мұқтар Шаханов ағамызға Серікжан Біләлшұлының аудиосын тыңдатып жүрген әлгі адамдар кім? Оны жасыру арқылы жасырудағы мақсатыңыз не? Әлгі адамдар сізде жасырынып, Мұқтар Шаханов ағамыз бенен жасырын кезігіп келіпті. Әрі Мұқтар Шахан ағамыз оларменен шайға барыпты. Сіз әлгі адамдар деу арқылы Мұқтар Шахановты қытайшылдармен олармен бір үстелде отырады деп қаралап отырсыз ба? Сіз Серікжан Біләлшұлы жомарттық танытып 46 миллионға біздің сатылған зданияны қайта сатып алып берем деп айтты деп өтірікті шемірікпей соғуыңыз қалай? Осындай өтірік айтуыңызға қарағанда мына арыздарды да Мұқтар ағаның атын сатып, өзің дайырлап жүргенің белгілі болды. Қазақ айтады, түйенің өзі түйе, құмалағы түйе емес деп. Құдияр Білал Мырза, сіз Мұқтар Шаханов ағамыздың атағы менен абыройына дақ келетін бұндай мақаланы неге жазып отырсың? Күллі қазақтың бағы болған Мұқтар Шахановта алалмай жүрген қандай өсің бар? Біз қазақ халқы сендей адамдардың ұлы адамның атын жамылып сөз сөйлеуіне
қарсымыз. Саған айтарымыз, бұдан кейін Мұхтар ағамыз не істе десе соны істе. Бірақ ол кісіні қаралауыңды тоғар. Сенің мына мақалаңның астарында басынан аяғына дейін жұмбақтап, ұл адамды қаралағаныңды еш білмейтін бала да біледі. Мұхтар Чақановтың атынан сөз сөйлейтін сен кімсің? Жалпақ әлем өзіне тағзым етіп, сыйлап келе жатқан ұл адамды бүйтіп, қатын өсекке салуыңды тоқтатқаның жөн. Қазақ халқының, егер бұны тоқтатпасаң, қазақ халқының ісі сенімен болады. Сондықтан біздің осы сөздерімізді есіңде мақтап сақта. Мұхтар Шақанов ағанымызды сыйла. Егер де ол кісіні сыйламай, ол кісінің атынан, ол кісінің адамдармен кезіккенін, не істеп жүргенін термелей беретін болсаң, ол кісінің беделін түсіре беретін болсаң, бұдан кейін күллі қазақ сізге қарсы тұрады. Сіз кімсіз? Не үшін Мұхтар Шақановты бүйтіп қаралайсың? Әлгі адамдарың кім сенің? Сонда оны қытайшылдар екенін біз білеміз. Сонда Мұхтар Шақанов қытайшылдармен бірге бұрыннан ауыз жаласып келген, сөйтіп шайға барған. Олар келістіріп отырып, Серікжан Білашұлының ауди жазбасын тыңдатып, ол кісінің ашуын тудыру арқылы қазақ зиялыларына қарсы, қазақ зиялыларын жинап, Атажұрт еріктілеріне Мұхтар Шақанов қарсы тұрды демекшісің. Сөзіңнің емеуірі осыға сайып тұрғанын біз білеміз. Сондықтан бұдан кейін аяғыңызды байқап басыңыз. Мұхтар Шақанов ағамызға тіл тигізбеңіз. Мұхтар Шақанов ағамызды бүйтіп сақтап қараламаңыз. Ол кісі ұлы тұлға. Ол ғаламда айттым мен, баламасы жоқ. Жер шарда баламасы жоқ ақын. Сондықтан ондай ұсақ істерге ол кісіні араластырма. Ол кісінің атын жазып, атын пайдаланып, арыз жазуыңды, үндеу шығаруыңды тоқтат. Тоқтатпасаң біз қазақ халқы ісіміз сенімен болатыны шын. Құрметпен жазушы Құнанбай Байжиенұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.